мекеменің тың туынды жобаларын енді оқушыларда көзбен көріп тамашалайды. Дәлірегі Экспо 2017 халықаралық көрмесіне қазір қала мектептеріндегі көшбасшы шәкірттер аттанып жатыр. Экспоға бару мен үшін үлкен қуаныш. Бұл экспоға мен жайдан жай баратқан жоқпын. Экспоға барған кезде мен шетелдіктердің жаңа технологияларымен танысып, өскенде өзімнің мамандығым бойынша үйренетін боламын. Бұл менің басты арманым. Қазақстанды дамыту үшін өз үлесімді қосқым келеді. Осы маусым шілде айларында біздің оқушыларымыз 150-150-ден 11 рет поток қарастырылған, әр балаларға бір апта мерзім қарастырылған. Яғни оқушыларымыз бір апта бойы осы Астана қаласына барып, көрмелерді аралап, Астана қаламыздағы ең тамаша зәулім ғимараттарды, оқушылардың сарайын, тағы да басқа орындарды аралап барып қайтатын болады. 3 ай бойыға араға 3 күн салып жол жүретін әр жасақтың құрамында 150 оқушы бар. Мәдени шараға жыл бойы дайындалған шәкірттерді қаламыздағы теміржол вокзалынан ата-аналары мен мұғалімдері және Шымкент қалалық білім бөлімінің басшылығы арнайы шығарып салды. Мектеп оқушылары тәулік уақыттан соң Экспо 2017 көрмесінің төрінен табылды. Саяхаттың алғашқы күнінде белсені топ көрменің басты нысаны Нұрлы әлем ұлттық павильоны сондай-ақ шетелдіктердің ұсынған заманауи технологиясының жаңа жетістіктерін тамашалады. Энергия қуат күшін алатын тың жоба жеке аймағымен танысты. Оқушылар саяхаттың екінші күнінде елордамыздағы бір қатар мәдени ошақтар, Қазақстан Республикасы ұлттық музейі мен бейбітшілік және келісім сарайы, Астана Бәйтерек монументалды ғимараты, президент саябағы секілді ауқымды нысандарды аралады. Дәл қазір мен биомасса залында тұрмын. Биомасса залында бұл табиғаттан энергия алуға болады деген. Мен өскенде табиғат қорғаушы болғым келді. Рахмет. Айта өтейік, Астанаға Экспо 2017 халықаралық көрмесіне жолдама оқуда озат болған оқушыларға ғана емес, әлеуметтік аз қамтылған отбасының балаларына да табысталған. 1650 шәкірт үшін мемлекет тарапынан арнайы қаржы қаралса, 2000 балаға ата-аналары мен жергілікті кәсіпкерлер демеушілік жасады.